28 апрель дүниежүзілік минетті қорғау күні. 2003 жылдан берлі, әр жылы дүниенің 100-ден аслам мемлекетлерінде халықаралық минет төлкемінің басламасы менен белгіленіп кетірген сәнеде, пүткіл дүния ітібары үлкен машқалаға, яғни жұмыс орларында шырасатығын бақытсыз хадеселердің һәм қызметкерлердің кәсіп кеселіктеріне ұшырауының алдын алу, минетті қорғау мәселелеріне қаратылады. Сәне мүнәсібет менен Өзбекстан кәсіпілік ауқамлары федерациясының Қарағалпақстан кеңесі тәрепінен шүлкемнестілген конференция дауамында минетті қорғау бағдарындағы ләжларды қауіпті көріп білген халда таярлық көру һәм оған қарсы көресу, тұрақлы қауіпсіздік системасына қаржы кіргізу мәселелері айрықша атап өтілді. Халықаралық минет жүлкемі мағлұматларына бола дүниеде әр жылы 300 миллионнан аслан бақытсыз хадесе, 160 миллион кәсіп кеселіклер дізімге алынып, өндіріспенен байланысылы һәм кәсіп кеселіклер себепле 2 миллион 780 мың жұмысшы дүниеден көз жұмады екен. Мағлұматларға қарағанда әр жылы жұмыс орынларында болып отырған бақытсыз хадеселердің ярымы ауыл қожалығы тарауында, яғни бүткіл дүния ішкі күшінің дерлік ярымы банк болған салада ұшырасып отыр. Конференция дауамында атап өтілгеніндей, қызметкерлердің білімді режесінің жетерлі емеслігі, минеттің қауіпсіз ұсылыларына оқытылмағаны, өрт, қауіпті затлар менен надұрыс ісілесу, сондай-ақ жасырын экономика өлім көрсеткішлерінің артуына алып келеді. COVID-19 пандемиясы жұмыс орынларында вирусты жұқтыру қаупі менен минет тарауының барлығын жетілеп өтпеді. Минетті шүлкемдестірудің қалабалық түрде аралықтан ісілеу формасына өту қызметкерлерге жаңа қолайлықлар жаратты. Соның менен бірге минетті қорғауда психологиялық һәм социалық қауіпті пайда етті. Соның үшін басшылар һәм кәсіпкерлер алдында қауіпті көріп білген халда таярлық көру һәм оған қарсы күресу, тұрақлы қауіпсіздік системаларына қаржы кіргізу мәселесін шешу тұрғанлығы айрықша атап өтілді. Қалған сауда зауытында бұл бойынша көп жұмыс алып барылды. 2020 жылғы пандемияның ауыр ақыбетлерін сапастыруда көп қана жұмыс істелді. Олардың жұмыслаушының қолай шарт беру, оларға аралықта жұмыс істеу шартын жаратып бердік. Қоңатсоз заводында 2000 адам істейді. Бұл адамдардың өмірін сақтауы біздің тек арғы бажбамыз есепланады. Қоңатсоз заводында минетті қорғау бойынша өз адамына бөлім шөкілместірілген, ол жерде 5 адам істейді. Әмді қасыл қолмалар қасында минетті қорғау комиссиясы шөкілместірілген. Бұл комиссияның тек арғы жұмысы сехларда, бөлімлерде істелген минеткештердің жұмыс қолы шайатларын уақытында үйреніп бару, ол жерде келіп жатқан машқаларды өз уақытында шешу есепланады. Осының тиқарында 19-20 жыларда қоңат саударында бақыт сәдесе болмауға езесілді. Міне бұнан кейінен осы мемлекеттерге қолай шағыз жаратып беру, олардың өмір сақылау бойынша жұмыстарды алып барамыз елім. Міне бүгінгі семинарда үлкен мәселе көтеріліп жатты. Бұл қауіпті көріп біле тұра оған оның алдын алу мәселесі көтеріліп жатты. Бұл жүре ахметті мәселе. Мәселе қарханларда қаржы ажырату мәселесі кейін уақытта көп қиыншылықты тудырып жатты. Сол үшін біздер ләжі болғанша іспеу үшінмен келіскен халда һәр бір жұмыс орнын жақсылау үшін өз уақытында қаржы ажыратып бару, бұл қаржыны ажыратпасақ минеткештің өміріне қауіп туылу хақында түсіндіру жұмыстарын алып барамыз. Ләж дауамында минетті қорғау һәм минет қауіпсіздігі бойынша жамаятлік қадағалауды шөлкемлестіру бағдарында өткерілген республикалық тыңлаудың жеңімпазлары қошеметленді. Мен осы таңдауда Қарағанды республикасы әділдік министрлігі атынан қатынасып сыйлы бірінші орынды алуға мәссар болдық. Министрлік тарапынан 2020 жылдауында бірқанша жұмыслар әмелге асырылды, яғни атап өтетін болсақ министрліктің 40-тан астам қызметкерлеріне материалдық қошеметтілік жәрдемдер берілді. Бұдан басқа пандемия дәуірінде министрліктің кем тәмінленген һәм тех қызметкерлеріне әртүрлі азық-түлік ауқаттарымен тәмінленді. Бүгінгі күнде минетті қорғау бойынша қызметкерлерге жұмыс істеу үшін қолай шарт-шараттар жаратылып келінбекте. Конференцияда Өзбекстан Республикасы министрлер кабинетінің 1994 жыл 12 майдағы жеңілдікті шартларда пенсияға шығу құқығын беруші өндірушілер, мекемелер, жұмысшылар, кәсіпкерлер, лауазымдар һәм көрсеткіштердің тізімін тасдиқтау хақындағы қарарына тегерланып, өндіріс нәтижелілігін асыру мақсатында кәсіпкерлік ауқымдары минетті қорғау һәм қауіпсіздігі бағдарында қызметкерлерге әмейлі жәрдем көрсету бойынша да бірқатар пікір һәм ұсыныстар білдірілді. Халықаралық минет шөлкемі бүткіл дүния жүзі бойынша орынларда бақытсыз хадеселердің алдын алу мақсатында әр жылы 28 апрель сәнесін бүткіл дүния жүзілік минетті қорғау күні сипатында белгілеп келмекте. Сәнеге бағышланып Нөкіс қаласында семинар-тренинг өткерілді. Өзбекстан Республикасы бәндлік әм минет қатынастылары министрлігі тарапынан шөлкемлестірілген ләж зум платформасы арқалы видеобайланыс тәрізінде өткерілді. Семинар-тренинг дауамында ісілеп шығарудағы бақытсыз хадеселердің алдын алу бойынша профилактикалық жұмыстар, минетті қорғау жұмысын басқару,
басқару, қауіпсіздікті басқару, һәм шөлкеместіру. Сондай-ақ Өзбекстан Республикасының минетті қорғау ақындағы нызамына кіргізілген өзгерістілер һәм қосымшалар ақында сөз етілді. Осы семинардың басты мақсаты минетті қорғау жұмыстарын шөкілместіру, қарбір мекемеде минетті қорғау тарау бойынша жұмыс алып бару, яғни Өзбекстан Республикасы минетті қорғау хақындағы нызам қабыл етілген, сол нызам талаплары бойынша қарбір мекемеде шөкілместіру, яғни жұмыстарын алып бару есапланады. Мекеме қам шөкілмелерді сол жұмысшыларды оқыту, білімден сынақтан өткеру минет қорғау бойынша. Минет қорғау хақында нызамның 25-ші статьясында көрсетілген қарбір іс беруші, қарбір жұмысшыны минетке қоймастан алдын минет қорғау тарауы бойынша түсіндіріп, оларға инструкция берген қалды жұмысқа қойылу шарт. Қарбір жұмыс орнына барғаннан соң инструкцияларымен, жұмыстың үскінелерімен танысқан қалды, қандай қауіпті жерлерін қауіпсіздендірген қалды жұмыс алып баруы шарт. Хамде одан тысқары минет шариатларын жаратылуы көрсетілген, минет шариатлар жаратылған қалды жұмыс процесін алып баруы шарт болып есептеледі. Семинар тренинг давамында қарқана һәм шөлкемелерде минетті қорғау бойынша алып барылып отырған жәмиетшілік бақылауы, жәмиетшілік декарда жұмыс алып барып отырған минетті қорғау бойынша уәкілдердің вазифалары бойынша да мағлұматлар беріп өтілді.